Енді чатта өткенде естідім ғой, 4-5 жасар келіншек не деп айтты? Менің күйеуіме деген дос көңілім бөлінбейді дейді. Не істеген деп қазір қарасаңыздар, жұмыс кредит төлеуге арнау керек, баламызды сөйтіп беріп кету керек деп оған өзіне жоғалтып алады ғой былайша айтқан кезде. Сол кезде осы женскийге пайдаланған кезде де спрей береміз. Просто ештеңе пайдаланбаса да, еш жері ауырмаса да спрейді менсаға күлмаса сеніп жүрсе, ол әйелге өте жақсы көмекші. Қандай да болмасын, екі қабат әйелдер ана не болып жатқан кезде токсикоз шығып жатқан кезде иә токсикозды басты. Негізі мына спрейді креммен қосып любой әйел пайдалану керек. Қырықтан асқан әйел пайдалану керек. Бәрі осының құрамында сізде мысалы женскийіңіз ауырып жүр ма, қандай да болмасын көптеген результаттар келіп отыр, женский спрейді себепті мына тіменді жегісі келмеген адамдар осы женский спрейді неғылды. Қазір біз бұрынмен 3-4-5 алты аламыз, қазір 20-дан аламыз уже, кейде 40-қа дейін аламыз, өйткені заказ күшті. Ал енді мына мужскойды тура әйел мен еркек бірге пайдаланса, қазір уже 30 жастан асқаннан кейін адамдарда ер адам балаларда уже простатит. Уже олар даже белсенділігін бел ауырып белсенділігін нөл деген сөз қазіргі жаста. Өйткені олар нені пайдаланады, қызық көреді. Анау аптекадан сатып алады виагра, оны сатып алады, олар қызық көреді, жас болады деген. Даже сөйтіп өткенде ғана бір осужение болған кезде өліп кеткен ғой, өліп кеткен. Сол виаграны пайда ол кішкене кәрілеп түсе екен, не жағына зор деген сол зиян алған ғой виаграны. Одан да бар ғой. Одан да осы мужской спрейді айтамыз. Мужской спрейді енді әйел адамдар біз жүреді айта алмаймыз, ұяламыз, ер адамдар осын жеткізу керек. Мынау ол биаға химия оның ойында, саған уақытша күш беріп жүрекке күш түсіреді. Болды өліп кеткен ол шындық, мен кімнен естігенін қазір есімін. Жасын көрдім өлген адам. Біз жасын мысалы өліп қалып бір жігіт кәдімгі кірген. Кіргенмен өзін өзімен көрінді, бір жарым сағатқа өлмек, ал жек көріп қалды. Вот міне қазіргі адамдарға сол диагра деген қызық. Мен бұрын оны айтпайтынмын, оны айтпайтынмын, кішкене ұялатынмын, қанша қойшы деп. Қазір мен барлығы одан да осыны пайдалансын, сол 30-дан бастап осы біздің спрейді пайдалансын. Мынау әрі емдейді, құдайым ай, емдей отырып ана тестостерон бар ғой, соны көтереді, рухты қоюландырады. Мынаны ата безге жағып, жұмыртқаға жағып, осы спрейді пайдаланады. Бұл кәдімгі естественно күш береді ғой. Вот еркекті еркек ететін әйелді әйелді уақытша емес навсегда, уақытша емес навсегда, қай жерде проблема болып соны жояды ғой. Вот енді сол үшін де біздің жастарымыздың қазіргі бір қызық, сол бір күндік қызық, бір күндік күшке беріп тұрған таксиде ма кім айтты маған сөйтіп ана кісі уже бала шағасынан кісі былай лебей бар ғой, содан барғанда болып көрдеді, құдай оның беріп нағысы қандай сұмдық, иә сұмдық қой. Так что осы спрейді, осы біздің спрейді, осы дүрістігі сол, бұл жоқ қой, 15 мыңға қайдан табады. Барша келді де спрей, 37 мың бірдеңе деп ойлаймын. Бірақ осы ең керемет.